түрік елінен төркініне әшекей тасимын деп әшкере болды. Көгершін Қалиева деген азаматша халықаралық Астана әуежайында заңсыз әрекет үшін ұсталды. Ол Қазақстанға Стамбул қаласынан жалпы салмағы 19 келі бағалы әшекей бұйымдарын кедендік рәсімдеусіз алып өтпек болған. Алайда шекарашылардың шұғыл қимылының арқасында заңсыз әрекеттің жолы кесілді. Ендігі ретте бұл іс тергеу бойынша амалдар жүргізілетін болады. Егер де әйелдің айыбы анықталып жатса, ол 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 109 бабының 2-г тармағына сәйкес аса ауқымды экономикалық контрабанда үшін 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.